Енді сол қызым операция болып кетсе, жалғыз перзентім ел қатары болып жүрсе, қызым Жұмашева Виктория 2014 жылдан бері ауыр батырмыз. Бұл ауырған баста білінген жоқ, еш симптомы болған жоқ, температурада берген жоқ. Со бірден со ауруменен ауырып қан түпіріп басылады қызым. Содан Нөкіске әкелді, Нөкістен Арман Берман Сергіздан болғаннан кейін Ташкенге көрсеттік. Сөйтіп екі жақлап жүріп көп қиналып қалдық, үйлерімізді сатуға мәжбүр болдық. Алдын 2014 жылы со операция қыламан ба деп ойлап үйімді саттым, екі комната. Енді оның менен оның давлениесі еш уақыт көтерілген жоқ, жүрегінде су бар деді. Сонымен операция болмай қалды. Екінші мәрте 2018-де 8 ай реанимацияда жаттым, Нөкісте екінші туберкулезный больницада. Енді сол уақытларында біздерге ешқандай жәрдем болған жоқ еш жақтан. Мен бір өзім қызға қарайтында, менен басқа еш адам болмағаннан кейін мен екінші мәрте бір комната жайды сатуға мәжбүр болдым. Енді бұл 8 ай тұрмастан жатты, мен қаттыға қиналып қалдым, жалғыз перзентім. Бұдан басқа ешкімім жоқ. Енді алдын 2018 жылда операция қыламыз деп мен өзім апардым институт пульмонологияға Ташкентте. Сосын біздерге айтты, бұл процесс үлкен болып кеткен, өкпесінің екі жағында да бар. Егер бір жақламай болған кезде біздер операция қылар едік деп не қылды да. Сөйтіп соныменен бұның қайттан ауырып қала берді. Бұл үйде болған кезде де бір күн үйде, екі күн больницада. Кейін және енді хирургларға көрсеттім, бұяқтың хирургына көрсеттім. Ол айтты, Ташкенттің хирургына апарып көрсеттім, енді кеше жақында. Операция қылуға болады, бірақ төрт қабырғасынан алып тастаймыз деді да. Бәрібір бір өмір оның көрдім операция болған адамларды. Бәрібір бір адамның өмірін адамға мұқтаж болып жүреді да бұны операциядан кейін. Енді еш ілажым қалмады, сол қайтып болса да, не қылып болса да бұл қызды емдеткім келеді. Қатары мен қосылып, қызымның жаңағыдай қатарларын көрген кезінде әуесете мен сол қызыма ойнап күліп жүрсе екен, адамдардай болып ел қатары мен жүрсе. Еш ілаж қалмағаннан кейін сол халқым әмеңізден жәрдем сұрайман, соққа дейін жәрдем беріп жатқан адамдарға да рахмет айтаман. Енді сол қызым операция болып кетсе, жалғыз перзентім ел қатары болып жүрсе, ертең менен кейінен бұған жасау керек, ешкімнің мұқтажы болмау керек. Сол ешкім, Құдайдан басқа ешкімге мұқтаж болмасын адамдар.